Спорт ол достық, тынышлық. Кішкейінен алып спорттың түрлілері мен қарлеп өскен адамдардың денсаулықтары берік болады. Яшауға қарастылары кепленеді, спорт шынтылайды, адамге шыдамлықты береді. Сөйткенде спорт ямағатшылық яшаудың айырылғысыз кесегі болады. Ол ямағаттың үкіметтің өрленуіне номай қосымын кіргізді. Қоңыратлардың дегітұлы Халилдің яшауында да спорт айырым мәнелі орынды тұтады. Мен балалық шақларым озды Қызылтоғай ауылында, мен сонда туғамын, сөйлі әшеймемін Икон қалқа ауылында. Бірінші, екінші, үшінші класты мен оқы басыламын Қызылтоғай кішкі школасында. Озыманда 8 ел деп айтылатан едік, 8-ші ел деп Бұралқа ауылында. И үшінші кластың соңғы четвертінде болмаға керек, март-апрелім есімде туы. О заманда бізім Черкес қаласында нет етанеді спортивный класс, специализированный класс по вольной борьбе деп құрылатанеді о заманда. Біріншіле, мына школа-интернатта, белгілі неде областной национальный школа-интернат деп айтылатанеді о заманда номер один. Сонда құрылатанеді спортивный класс. И бізім республикада, областьте о заманда, айланып жиып үйретанеділер именно қарулы балаларды со спортивный класқа. Со заманда со Бұралқа ауылында мен үшінші класта білемен язылық еді, или ерте язылығым, или қыстың соңғы еді. Заслуженный тренер бізім России Юрий Якубович Меликеров и Эльканов Сапар о заманда несі есімде ту, атасының аты. Дворец спорта Спартактың директоры о заманда. Солар микроавтобусбан айланып республикада жиып сонды ясыларды үйретан заманда со Бұралқа кірген еділер. А Бұралқа кірген манесті мен бір елдасым, олар қайтып онда несіген бір крация айта қояйым, олар онда кейін мен елдасым интернет тоқитан еді. О со спортивный классқа түскенде со сөйтіп айтқанына борды. Сонды бала бар, яс сүйеді, еркін күресті, Бұралқыда оқиды, а интернет Черкесікте. Сон үшін олар онда айланған еді. И әлемет еткен еділер, со заманда школда да, Бұралқыда Черкештер, ноғайлар оқиділар. Именно Кумратовке не келгенді о микроавтобус, онды тренерді не келгенді деп, әжіп етіп қалған еді. Сөйтіп мені спортзалға кіргізтіп, канатқа мінгізтіп, Брусияда чисто физический состояниемді қарап, сөйтіп мені біз келеріміз бір имадан деп кеттілер, бір имада озды кемейділер. Мен үйге келіп, ақамға айтып, сөйтіп сойынтып, олар мені келе алға йоқлар, анда да школда да сақлайдылар, келге йоқ. Киімдерімді, затымды жиып, болған затымды, книгаларымды, өзім интернатқа кетіп, со адамдарды тауып, сонды спортивный класқа түскенмін. Ол 76-77 жылым бір зат сол елларда. Сау болсын Сөлебек Разыман со адамдарге, мен сөйтіп тапқанларына, Юрий Кубович Меликеровқа, Элькановқа сапарға, что сөйтіп келгендеріне. Но ол өзі о заманда Икон Ясыларман құлығы өте таныды, ол Икон белгілі тренер, о заманда Головколар күресі таныды, Амин Хатукаев, мастер спорта международного класса, ол Иконнермен көп құлығы өте таныды, балаларман ойынтып біз баламыз, үшінші класта. И менде бірінші тренері болып, Казбек Османович Хубиев, ол онаға берді мені. Вот мен бірінші тренерім Казбек Османович Хубиев, Бек Разман Суадемге, и санаймын действительно Суадем бірінші өзім тренерімді, Бек Силайман. Со елларда соның қолында еркін күреспен қарылып басыладым. 10-ші класты құтылдым интернатта, со спортивный класты, ол бір класс еді. Саулы школада бір спортивный класс еді. Полный бізде гособеспечение, көтір затпанда киіменді, затпанда көтір двухразовый тренировка, утренний зарядка, көтір сонды бек серьезный класс еді ол. Онда бізде 30-дан артық яс бар еді, қызлар да жоқ еді класта. Құры саулай бар едісілер. Единственный класс школда, сонды әлемет класс еді. Мен бек ісі көремен о елларды, оққан елдасларымды, күрескен ясларды. Мен о школдан соң басында менім айелім Икон, айелімді міне Аллаға шүкір атамдан амда біз 8 адам болатанек, 7 қыз, мен бір яс семьяда, менім Икон аптем қалған. Сөйлі Аллаға шүкір, міне алтаптем, мен міне ішілерінде ялғыз яспан. Сөйлі айтағым, семья Икон болды, мен біраз ерте құлығы тәкәрледім школдан соң, 84-ші елда болмаға керек школды құтылғаннан соң. И неден соң, Карачаевскеде поступать етік болып, мен ойландым. Со заманларда спортивный факультетке.
Ну, брекнелермен, кулуклармен, озатта келиспедиде, мен соку бирок кулуготуп нетип, эки жерде кулуготтум. Ошон трудовой книжкамды эрте ашканмын мен, кулуготуп басламан. Сүйтүп мен неттим, аскерге кеттим. Аскерге кетип, аскерден келгенден соң мен түстүм Краснодарский институт физической культуры. Ол 85-87 жылда болады, ол заманда мен түскөм мен. 1992, 5 жылдан соң мен кутулдум со институтта. Ол старейший вуз, именно готовит этот кадров, спортивных кадров, именно институт физической культуры. Бегикун базасы бар еді, белгілі бегикун Юга России, бег крупнейший вуз, именно спортивный вуз. Мен соны кутулғаман 1992 жылда. Яслайынан алып, сосы адем өз яшауын еркін күреспен байланыстырған. Але Черкес қала интернатында оққан елларда ер адем спорт панкар деп баслаған. Сол зат елларман оға көңілікті, алдыға сенімлікті берген. Ол солыплы тренер Казбек Османович Хубиевтің қолында тәрбияланып, ши талынан алып егі шыныққан, ем оның ақында дайым икон елолықпан ескереді. Икон болса, өзі де соға үсіп тренерлік ісімен кәрлемеге мұрат еткен, ем шалысқырлығыман сол ниетіне де еткен. Ең алдыман Еркін Шақар поселогында әрекетлей таған 1-ші номерлі агролицейді, сөйлегі колледжді, еркін күрес бойынша тренер болып іс әрекетін басылаған. Яслық шағырнан алып, спортпан тар айқасуда өзкен замандасымыз, халқымыздың яс яуқасында спорттың бүтірлесіне үйретпегі алдына мұрат салып, 1-ші спорт мектебін ашқан. Кеше күндіздемей, өз заманымын санаспай, саулай, күшін, ем заманын сүйгін ісіне берген ем еркін күрес бойынша 1-ші Россия спорт ұстасын Мұсабек Арасовты да тәрбиялаған. Елбетте сол зат, Халил Кумратовты қанатландырған ем тағы да шынты ұсталарды өстірмеге дәурендірген. 1987 жылда мен әскерден келгеннен соң, поступат еткеннен соң, сразу құлығымды етіп басладым. Құлығымды етіп басладым, мен вообще икон халқалымды ашайған. Мұрадым бар еді өзім, міне, Яшайтан ауылымда. Но о заманда басқа тренер бар еді ауылда. Ол құлығыт етан еді, уже бір елім, екінші елім құлығыт баслан еді. Сонан себеп, мен ауылда екінші адам болып неткім келмеді, думай қой нетпейім. Құлық бар, уже тренер бар, единица бар деп кеттім. Еркін Шақаровский, міне, училищеге, о заманда ГПТУ деп айтылатын, не деп айтылатын, Еркін Шақаров, сөйлігі агролицей. Сонда кеттім мен, тренер-организатор деп басында алдылар мен. О заманда сөйлігі Матакаевты өт директор, о заманда Шегануков Владимир Муратович еді. Мен при Шеганукове басыламан құлық өтіп. Сол жылдары 87 жылда, міне, именно мына айында, июль айында, август айында мен басыламан тренер болып құлық өтіп, на базе Еркін Шақаровского училище. О заманда 40 еді, ПТУ 40 еді деп айтылатын еді. Сонда басыламан құлық өтіп. О базада да құлық өттім мен, онан соң Еркін Шақар школасында Найманов әскер бере алады шеді, по-моему, о заманда директор, есіңізде бар, онда да біраз құлық өттім мен. Ең соңында Еркін халықта да біраз құлық өтіп алдым мен, бір елда ек бор, бір ярым ел бор Еркін халық ауында құлық өтіп алдым біраз. Школда да біраз құлық өтіп алдым, урок физкультуры да етіп алдым біразына қай. 90-ші жылдардың басында мен келдім Әділ халық ауылына. Вот сол заманда маған басымға ес келді, өзім Нагайстан деп школамды ашпаға. О заманда мен оны аштым, школа спортивной борьбы Нагайстан деп ашылған о заманда, официально ашылған. Әділ халық ауылында құлық өтіп басладым. О заманда директор школы Утемисова Рима Исмаиловна неде Адиховский школада бек икон ярдам етті ма, бек икон мүсіреу сау ол айтқым келеді ол адамге. Онда құлық өтіп басладық, но мен келген заманда онда мектеп әзір жоқ еді. Ол сөйлігі Нагайстан школа ашқан мектептің ішінде менде онда трудовой кабинет не бар еді, икон станоклар бар еді. Заведующий районы о заманда Керейтов Фариза Сидахметовна еді. Ол да сау осынар, сол трудовой кабинетті ма выделят еттілер, ескі школды. Онда ветлечебница да болған сізде, сен біліксін оны зат қайсы зданет, бек ескі зданет. Соның ішінде родителермен, балалардың аталарман, аналарман, ясларман, өзіміз, күшімізден соны саулай шығарып, икон станокларды, икон ремонт етіп о заманда, икон құлық етілді о заманда.
и школды да официально нетіп, бір кішке кешелі кетіп, вечер етіп, бізім сыйлы адамларымыз жилған өз оманда, Али Апасович де бар еді өз оманда, учителей, білесі міне Кохал қауында, Казанлиев Али Апасович, Туркменов Мурат Ибрагимович бар еді өз оманда, Саубласынар кім Капаевлер келген еді, Исаман Келдіхан, ну көп сыйлы адамлар бар еді, сөйтіп официально ашылған, школа кешелікпен, Немен сөйтіп официально ашылған. О заманда бірлікте міне Сангылбаев бар еді, кім Муталип, Абуталип. Ол бар еді, бізім Ястар көтерісті бар еділер, о заманда ашылатанды. Сөйтіп Нагастан школасын соңында ашқамыз. Бес елдан соң біз бес елдікті деттік, онда юбилейный турнир деттік Адил Халқауында. Сөйтіп ашылған Адил Халқауында, со елларда, 91 елларында. Сөйлеугінде Нагайстан ашылғаны уже 30 жылдан артты, мен тренері болып құлық өте таным уже 35 жылдан артты. Бек Разыман өзім бірінші тренерімге, Казбек Османовичке, сөйлеуінгі еші біз арадайымда тіл соғамыз бір-бірімізге сөйлейміз, онда көп болмай 70 ясы юбилей өзді, неттік, құтыладың оны. Именно со адамге мен өзі сөйлеуі күнімде, кіммен мен сөйлі, со адамге мен немен. Разыман, именно со адам мені бүгінгі күнді мынадай адам еткен менің бірінші тренерім. Республикамыздың Ноғай муниципал районында еркін күрес бойынша Ноғайстан спорт школасы өз есіктерін ашқанлы тенеулерде 35 жыл толды. Бірінші спорт мектебін Дагестан Республикасының ден қарулық культурасының өрметлі құлықшысы, КЧР-дің сыйлы тренері, жоғары категориялы тренер Халил Ибрагимович Кумратов ашқан. Оның қолында маңлайлары қатпаған ер балалар елларман солып иғандар. Қанығыслы істің тамамы оң болар дегенше, бір-екі елден Халил Кумратовтың тәрбиеланушылары халқымыздың атын район әм республикалық өлшемдеріндегі турнирлерді өз болымдықларымен ақиқатлайды, даңқылап баслағандар. Тренер оларды ата-аналарындай бас көз болып, ар-яқлы демеулі өстірген. 1987 жылда бағана айттым басладым, құлық өтіп. О еллардың ішінде 91 жылларда міне қалып Адил Халқауында еттім. 25 жылдан артты Адил Халқауын нете таным, құлық өте таным. Көп поколениелер шықтылар. О елларда менен сөйлеген күнде Аллаға шүкір өзлерде состоявшийся уже тренерлер болып қолға өтеділер. Көп ясларым бар северді бізде, Уренгойда, Сургутта өте таң яслар бар. Мында бізде республикада қолға өте таң яслар бар. Састаят сеткенлер құры тренер болды, бар састаят сеткенлер түрлі-түрлі нелерді, істілерді. Міне бізде неде начальник районного отдела, межрайонный отдел деп айтылам, Адехабльскийде Найманов Заур, ода менің ученигім полковник, ода көп еллар неткен барбаман карлеген. Көп еллар, яслар прокуратурада құлық өтеділер, следствен отделді құлық өтетін яслар бар еді. Көп яслар состояться еткендер құры тренер болып ту. Тренер болып құлық өткендердің ішінде айтқым келеді, міне Сургутте Мамбетов Нурадин Тахирович, ол бекберген неге барбаға, Карасов Мусаби, еркен халқауында бірінші мастер спорта, кстати, бізде 1992 жылда бірінші мастер спортады сол Мусаби алған, федеральный званиеді, ол тренер болып заманды еткен. Енді көп ясларымыз сөйледі, міне олардың уже сол яслардың өзлерінің өстірген яслары, уже тренер болып құлық өтеді. Айтағым міне еркен халқауында сөйлегенде ару бардырады құлықты. Машалла ояс Бегразман оясқа Каракай Велдар. Ол ученігі Карасы Мусабидин. Маға үшін не дей, уже внуктай болады маға. Мен ученігім, ученігі уже құлық өтеді. Сонды поколениелер арқалар ауысып барған, копилар озған. Аллаға шүкір Бек Разыман сойылларға. Сөйлеу күнді де міне көрес құлық қайтып баратан. Мен алдын Нагайстан школада ашқан заманда мұрадым еді. Әрбір ауылда бір тренер салма. Бізім район құралған заманда 2007 жылда мағай заман құралды бізім район Нагайскері. Сол заманда бірінші главамыз бізім міне Сангылбаев Магомед Дайырович.
Вот мага сразу нетті сауысын, қадиқұлықты юриспесиесін деп, спортивный комитет района и спортивная школа района. Ну, мен выбрал, естественно, спортивную школу района, детская юношеская спортивная школа до района. То есть, тараколықты сүйемен, юргенколықты сүйемен. Вот. И со заманнарды арбір ноғай ауға, Аллаға шүкір, біз администрация района мамбірге арбір ауылға салдық бірер штатный тренер. Сөйлегі күнде сояслар қолықты карлейділер. Бетінде бізім мен атаған атты, Нагайстан деп атаған атты неткендер, тұтқанлар, слайдылар. Сөйле Нагайстан деп айтылады. Соңғы иылларда мене беги көн результатлар 5-6 иыл али көп болыр бізім Нагайский район. Құры бір возраста ту, екіші возраста бірін жорында барады бізім республикада. Именно Нагайский район, именно Нагайстан деп айтылып. Онаға бег өктен боламан, бег разы боламан сөйлеу бізім ясларымызға. Арбір ауылда сау осын ясларымыз. Алдын мен училище заманда қайтып айтын келеді. Бек қиынды жоқ деп айтпа болып, сонды условияларды құлық өткемен, ердің астында да, подвалда да өткемен мен 3-4 ел, бір ел ту, екі ел ту. Мекан көтірі жоқ ерлерді өткемен аше. Вот, мене шалаза, онда айттым ба, ане, көтірі тасланған ескі затты алып, яңғыртып, екінші тыныс беріп, дыхани дегенде сүйтіп аше. Вот, барған ерінде яшауды мен бағана да айтып өздім саға, сүйтіп нете болыр яшауымда. Мен барған ерде көтір затты яңыдан бастаймын. Вот, своего рода пионер деп болып, а өзімге мені бұйырмайды бір әзір яслар. Әзір яслар мен Аллаға шүкір, арқадияру ясларымды мені яшауда сүйтіп болды аше, келісті нетпеді. Форс-мажорный ситуация деп айтпа болық, Москва мені кеткенімді айтамын. Сөйтіп ару ясларым мене бізім ясларға қалдылар. Аллаға шүкір, оларға да разыман, сол яслар дүйманнарына. А өзім сөйледі мене кішкейі балалардымын құлық өтіп баслағаман. Айтағым соны анда да от барған ерімде сынуля, йоқ ерде тағы мене барбады көтірме карлеймін. Халил Кумратовтың арамас әрекетлігі мен халқымыздың көплеген арқалары ерлерше тәрбиеленіп, еркін күрестің сырларына үйренгендер. Қысқасынан айтқанда, милеттің саулы жүрегі мен сүйетін адам, баленші яс адамдарға күйіздің икон яшау жолына кең жолдарды ашқан. Сөйтіп Ноғайстан спорт мектебінің аты тек республикамызда туып, але оның тұсындағы регионларда да сансыз ярқын еңулері мен кең белгілі болған. Москва икон болған үшін көтір ерді де орын именно тренер болып құлық өтпеге орын табылмайды. Әлеметті айтпа бола, көп құлық көп, но именно тренер болып құлық өтпеге. Вроде ондай неде ту, міне дефицитный профессия деп те специальность ту, но орын жоқ. Орын жоқ, міне удивляться етесің, но орын жоқ. Сонда мен средний школда да аштым Москвада. Икон, мына обычный средний школалар, онда бег икон, көп спортивный площадкалар ішінде, нелер залар. Он спортивный школдың, неде, средний школдың ішінде да аштым барбада, бір екі ел сөйтті құлық өттім. Вот, сақладым, орын боғаши. Міне былтыр ноябрь айында орын болды. Сау осын, опять-таки бірге құлық өткен ясларымыз, міне мында Адехабілді құлық өткен еді, мен Дохов Али Юсуфович деп, ол Дохов Али мастер спорта, тренер болып та құлық өткен мінді Адехабілді. О копилар менің алдың кеткен еді Москваға. Ол білетан еді мен Москвада кенімді. Ол анда мен ақымнан рекомендация берген құлық өткен ерінде. Школа Олимпте құлық өттетен еді. Вот. И мені сонда шақырдылар. Былтыр ноябрь айында мен сонда түстім. Сөйле ол айтылады, Олимп деп айтылмайды. Олимп енді бір екі школада объединят етіп, укрупнят етіп. Сөйле айтылады ол Москва Центр образования и спорта, Москва 98, Москомспорта России деп айтылады. Вот, сонда сөйле тренер болып қолға өтемін, сөйле тренер-преподаватель болып қолға өтіп басыламын. Уже тренер-преподаватель деген неге бізді көшіре жатырлар сөйле, статус бере жатырлар сондай. Онда менде сөйле 4 группа бергендер маға жимаға, уже 4 группадан 3 группа мен жиғамын. Аллаға шүкір, онда да кішкі балалар. Спортты сүйеу әлбетте игі зат. Сонымен біргесінде низамлы болмағы да керек. Сөйткенде Халил Кумратов балаларды тек еркін күрес дүниесімен айқастырып қалмай, тәрбиелеуге да көп күшін салады. Етімізге етсер үшін қанығыслық керек. Сол затты тереңнен аңлайтын сұлуплы тренер әр балаға келесі ашқышты тауып біледі. Оның сол қасиетлігі сүйген құлығына жауаптылық қарайтағаны
халқын сүйеу ақында ашық беркітеділер. 2014 жылда Халил Кумратов Сочи қаласында озған Олимп ойынларына Қарашай Шекеш Республикасының Олимп отында еткерген. Сондай болып, оның түзген Ноғайстан спорт мектебінің күрешшілері Совет Союзының бәтірі Халмырза Кумуковтың естелігіне озғарылған турнирлерде де еңгілерімен қуандырғанылар. Артынсыра шөл бәтірлері Саулай Ноғайлық турнирінде де оның тәрбияланушылары чемпион деген жоғары атларды алып, қуандырып тұрғанылар. Сөйлегі заманда Халил Кумратовтың қолында тәрбияланған ясадемдер яшауда тебенлі орынласқанылар демей боламыз. Неге десе, бүгінлерде олар Ноғай муниципал районында, Керу регионларында, Ханты-Мансийск, Ямал-Ненец автономиялы округларының түрлі қалаларында, районларында өздері де тренерлік кісілерін етімісті бардырадылар. Карлейдер күн күреспен енді Ноғай балаларда бар школада, неде басқа тренерлерде. Но карлейміз енді Ноғай балаларды жимаға Москвада, нетпеге еркін күреспен бек икон сіреу сау бола айтқым келеді. Бек икон информационный поддержка береді маға Ногайская община Москвы. Яслар любой затты информацияды интернет пен мен ярдам етеділер маға сау болсынар. Көп мероприятиелерін шақырадылар, сыйлайдылар бек Разман оларға. Онда Мурат Заргишиев пен бек қатынасамыз. Кіммен Арсланов, Солдан Бекнукаевич пен бірінші вот у истоков тұрғаннар недін Ногайская общинадын вообще олар ашқаннар Москвада көп ел 50 елден артық болмай Москвада уже солар манда қатынасаман нетеділер ярдам сайлаған кеспісіне шынтысы манда алал ердесіміз Халил Кумратов 1-2 ел артта қыралымыздың бас қаласы Москваға құлыққа кеткен туған йұртынан алыста да ол қалада еркін күрес бойынша тренер оқытушы болып, халқымыздың атын Си Абрайман айттырып белсенді құлық етеді. Тренерлік құлығынан да басқа Халил Кумратов халқының ямағатшылық яшауына да үлесін кіргізді. Ол Москвадың Ноғай община ямағатшылық организациясының ұйғынлайтан амалымаларында да ортақшылық етеді. Карлейде еркін күреспен енді Ноғай балаларда бар школада, неде басқа тренерлерде. Но карлейміз енді Ноғай балаларды жимаға Москвада, нетпеге еркін күреспен бек икон сіреу сау бола айтқым келеді. Бек икон информационный поддержка береді маға Ногайская община Москвы. Яслар любой затты информацияды интернет пен мен ярдам етеділер маға сау болсынар. Көп мероприятиелерін шақырадылар, сыйлайдылар бек Разман оларға. Онда Мурат Заргишиев пен бек қатынасамыз. Кіммен Арсланов, Солдан Бекнукаевич пен бірінші вот у истоков тұрғаннар недін Ногайская общинадын вообще олар ашқаннар Москвада көп ел 50 елден артық болмай Москвада уже солар манда қатынасаман нетеділер ярдам етеділер сау болсынар. Яслығының ярқыраған шағында Татьяна деген қысқа яқылыман татым берекетлі емкөрімге тиесілі әйелді де құрған Ноғай айтқандай үйде салған терек төстірген бір туыл екі ұлман бір қызды да тәрбиялаған. Әйелді үш балады алалықта, нызамлықта асыл еткендер. Олардың әрқайсысын білім дүниесімен айқастырып, кең яшау елларына. Бүгінгі күнде, Аллаға шүкір, әйелімде, ян досым Татьяна, ол педиатр, балалар докторы. Икон ясымыз Құрманали, ол доктор, ол да доктор, лор бол пулық өтеді врач поликлиникада Москвада, Аллаға шүкір. Ортанжымыз қыз, о да стомолог, стоматолог докторы, тістің докторы, о да пулық өтіп баслаған. И кішкі ясымыз ол Қаплан, Қаплан еркін күреспенде міне мында да карлеген бізде республикада, көп ерлерде де призер болған. Мында да серьезно карлеген. Анда да Москва барған заманда просто мен айтқым келеді ане еркін күреспен связанный бойынша айтқым келеді. Еркін анда ЦСКА-да да тренироваться етті бір екі ел. Бір екі кере призер Москвада болды. Ясым сонда Қаплан. Сондай әйелім Аллаға шүкір бүгінгі күнде карлейдлер сондай құлықларды. Докторлар, врачлар, но Қапланды біз басқа затқа мен неттім, ел көргістім, ол сөйлеу күнде нейде академия, Тимирязевский академияда, сельскохозяйственная академияда, Тимирязевский экономический факультетте бірінші курсты құтылған. Сосы әйелге қарап, біз бек сүйінеміз,
имгерегіміз өктемлікке толады. Біз өз заманының иесі болатаған егіт ердесіміз Халил Кумратовқа сүйген ісінде алдыда тек юғары етімізлерді, маратларының толуларын, яшауда нәсіп моллықты, көп игіліктерді сағынамыз.